ханымдар мен мырзалар. Кешірсін жүргізушісі. Нұрлан қоянбай. Ұлттық арна эфирінде түнгі студия жобасы. Мен әріптестерім, қошеметтеріңіз, Данияр Бекшанов. Аматыз! Тамаша, барлығымыз дайымыз, шоуымызын естейміз? Кеттік! Енді жаңалық, қазір бәріміздің аузымызда Димаш Құдайберген жүр. Ал негізі Димаш сияқты таланттар елімізде көп. Және мен соларды барып көріп қайттым. Іздестірдім. Халықтың арасында іздестірдім. Тамаша, видео бар ғой. Видео бар. Тамаша, тамаша. Экранға назар аударайық. Димаш Құдайберген сияқты таланттар біздің елде көп. Соның бірі сіздер. Дәлелдеңіз. Қайдан іздеймін сені, асылым, ашығым айтшы маған ашығын. Қайдан іздеймін сені. Қалай сөздер қалай? Мен басын бастап берейін. Ал. Пуха жуви. Пуха жуве. Арғара білмедім, мен сөзін ашық керген бінем. Сәт бәз сол жетпей қалды. Кішкене бұлай кеңірек айтып өрегет, кеңірек. Нұрлан Қоянбаев. Нұрлан? Нұрлан? Қоянбаев. Қоянбаев. Хиз? Хиз? Нұрлан Қоянбаев. Қат жаздым қалам алып, сізге еркем. Музыкалық біліміміз бар ма? Сен барсын тек менде, келмейтін шектеуге, шадырап көктемдей, нұрымды төккендей. Неге сіздер бұрылмадыңыздар? Дом мой построен, но я в нем один. Хлопнула дверь спиной, дейтінгені. Айттың, и қайырмасы? Қайырмасы айта алмайын. Мен бастайын, е? Бес күн жалғанда шаттық пен бақыт, жоқ дегенге жоқ, бар дегенге бар. Ал егер осыны Димаш Құдайберген айтса қалай болар? Жаңа өлеңді ма? Жоқ дегенге жоқ деп айтасың жар. Айо. Ой. 很帅. Very, very young, very, very handsome. 很年轻,很帅, 所以我们都喜欢吉马西. It's very good. Си-си. Астанада қытайлықтар саған сәттілік тілейді. Я, өнерлі азаматтар көрді. Өте көп. Тіпті біздің елде... Біздің елде жүрген қытайлықтарда Димашқа жанкүйер екен. Таниды. Таниды, иә. Димаси. Мен Димаш десем, олар жоқ, Димаси деп отырды. Димаси дейді. Димаси дейді. А, екінші неге жауап алам деді. Ол кісі ұялады екен. Ұялады екен? Иә. Ол кісі қарсыласының жанкүйері. Сол байқаудағы қарсыласы жанкүйер. Тамаша, Нұрмаханға қошеметтеріңіз, Нұрмаханға. Ал, Данияр, қалайсың? Бағдарламаны бастайық. Керемет көңіл күйім, өте тамаша Нұреке мен. Тап тамаша ғой. Тап тамаша. Бүгін бізге кім келген білесің қонаққа, иә? Кім келеді Нұреке? Білмейсің ба? Білмейді екен Нұреке. Онда мен саған жасырып көрейін, сен... Тауып көрейін бе? Тамаша, кеттік ал. Бізге, енді ол жігіттер алғай костюммен жүреді. Костюммен жүретін болса, депутаттар шығар? Жоқ, олардың бірге жүргендеріне бір 14 жыл болды. 14 жыл. Онда 14 жыл бірге жүрген депутаттар шығар? Жоқ, олар Шымкенттің тумалары. Барлы. Депутаттар шығар енді Нұреке Шымкенттен болса? Қоймадың ғой, депутаттар, депутаттар Шымкенттен болса, депутаттар жоқ қой бізде? Мен ойымша солай ойлап жүрмін да. Енді сұрақ қоймайсың, мен қыздарыма, жігіттерім ма деген депутаттар ма деп.
сіз жігіттерді басын айтып көрдіңіз. Ойбай, айтып көрдің ғой. Құрметті достар, құрметті көрермендер, түнгі студия бағдарламасының қонақтары, жігіттер тобы, қошеметтеріңіз. Жігіттер, көрінетіңіздер, қош келдіңіздер, нақ қош еметтіңдер сіздер үшін. Ал, сіздер диванға сиясыздар ғой. Құрмет көрімендер, қош еметтеріңіздер, көп-көп рахмет. Ал, жігіттер, түнгі студия қош келдіңіздер. Өзіңіз көргендік өте қуаныштымыз. Жиі кеп тұрасыздар студиямызға. Енді жалпы жігіттер тобы бізге кейін кезде міндеттерді керемет жаңалықтары болады. Осы бас жаңалықтардың бірі ол жақында үлкен концерттеріңіз болады. Есеп беру концерті. Қателеспесем 8 наурыз Астана қаласы. Дәл. Тамаша, барлық астаналықтарды үлкен концертке шақырамыз. Жалпы енді концерт туралы әңгімелесеміз. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Астана қалай қарсы алды? Жақсы, Аллаға шүкір. Керемет көңіл күй ойдағыдай. Күн суық бола ма деп ойладық жаңа жерде. Жоқ, бізге де көктем келеді ғой, бізге деп сөйлеп отырмын. Оо, үш жыл болды көштім. Өзіміз болып қапты ғой жақта күн. Иә, өзіміз болып қалды енді. Алматы суық болып тұр бұдан. Алматы суық? Неден көріп тұр Бадалашкадан? Бадалашка тұр. Жігіттер шайдан. Жоқ, нұрегеміз өзіміздің шай бар. Иә, байқадым жаңа бір... Біздің өзіміз шай бар. Өзіміздің шайымыз бар. Біз басқа шай іше алмай қаламыз қазір. Иә. Қандай шайлар екен? Новый. Новый шайдар жасалған. Тамаша. Кенияның қара шайы. Құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Бұл енді біз шайымызды демдеп қойғанбыз. Белең амал іше екен. Әзірге, иә. Түнгі студияның шайы да өте дәмді. Қателеспесем бір жыл болды айналысып жатқаныңызға. Жақын болды. Осы туралы айтып кетейік. Халық қалай, көңілі шығып жатыр ма, ұнап жатыр ма? Енді қосымша жігіт болған екен, жеті өнер аз болады дейді ғой жігітке. Осынша мынау кәсіппен айналысып келді. Соны бастап кеттік, бір жылға жақын жуық болды. Қазір енді бүкіл мынау әсіресе батыс Қазақстан, оңтүстік Қазақстанның көңілінен қатты шығып жатыр деп айтсақ та болады. Неге шай деп таңдадыңыз? Неге жүзім емес, неге күріш емес, неге шай емес? Енді бізде енді Нұреке, біз қазақ болғаннан кейін неге жақынбыз? Шайға. Осы ғой мен айтайын дедім. Тамаша. Енді менде бірден ой болып тұр, Айдар шаймен айналысады. Енді жігіттер, Бағлан, сенде бір ой бар ма? Мысалы, Бағлан деген қан шығару, немесе Ердос деген бір кесе шығарып, немесе Мырзахан деген бір... Ет, иә, Мырзахан ет. Мырзахан ет, иә. Бәрі шайға байланысты, сенде ет. Ет. Жақсы ғой. Шайға қосымша тағы айта кетейін. Шайдың отаны Үндістан болғанымен, қазақтар үндістерден көп ішеді деген шай. Көрдіңіз бұрын дейді, дәлелденген. Дәлелденген. Индиядан көп ішеді қазақтар шайды. Олар 1.5 миллиард халық болса да. Иә. Бәрібір ғой. Біздің қазақ амандасып болса шай ішейік дейсің ғой. Шай ғой. Қазір мен өзім шай беріп отырсыздар. Мен мысалы. Қанша шай, қанша су. Жерден шай ішеміз. Иә, қазір шығып тағы шай ішеміз. Сол енді бәрі шай ішеміз. Тағы да шай ішеміз. Барлығымыз шай ішеміз. Шайдың жанында міндетті түрде қант болу керек, жаңағы кесесі болу, сондай бір топта бір идея болған жоқ па, ары қарай жалғастыру. Комплексный бизнес дейді ғой. Шайым қантымен бірге. Бәрі өзімізден шығады. Иә, сосын ішіне бір шамалы бір әңгімесіне жазып қойып, шай ішіп отқан кезде мына әңгімені талқылауға болады деп жаңағы. Ал WhatsApp-та 65-тердің бір 40-ын әңгімесі болып жатыр ғой. Фатима Санды қоштырма. Иә, Фатима Санды қоштырма. Солардың әңгімесі деген сияқты. Мырзахан деген шайнек шығарсам ба деп отыр, самаурын ба? Титан. Титан ауылдары көп дейді ғой. Өзің шығарасың, иә. Мырзахан қарсы емес па? Мен авторский рұқсат алады ғой. Сен өзің идеяң бар еді жаңағы ет шығарамын деген. Айнып қалды. Мырзахан еті деп иә. Өйткені ет шай сияқты күнде біз етсіз болмайды дастарханымыз.
шайникті бір рет алады да, мысалға үш айға болды. Мен ойымша сіз Жүрсін ағамен танысқаныңыз дұрыс сияқты. Неге? Айтса шай ішеді ғой көп, сондықтан да шайды дамыт. Ой қосылып жатыр, келгені дұрыс болды. Жазып алу керек бәрін. Айтысқа кіруге болады. Негізі түнгі студияға келгенде менде бір кружка, бір парақ болу керек екен де. Сіздер міндетті түрде сіздің түнгі студияға да келуге болады. Әне. Жалпы енді бизнес туралы айтып кетті. Жалпы қазір елбасы барлық үкімет қойып қазір отандық өнім деп қолдап жатырмыз. Жалпы бизнесті көтереміз деген ой бар. Бизнес жасау оңай ма? Енді қандай бір бір шайға байланысты бір кемшіліктер бар, бір заңдылықта ма, білмеймін, өзің тәжірибең. Енді бизнес жасау енді жайлап-жайлап көріп отырып қой. Бірақ өте қатты қиын екен. Бірақ өнермен бірге алып жүрміз қазір. Ол өмірдің өзі оңай емес қой, сондықтан қосып бірге алып жүруге тура келеді. Бірақ енді барлық нәрсе алдыға мақсат қойса жетеді адам. Сондықтан талмай еңбек ету керек болды бұл жерде. Мен естуімше дүкенге кіру үшін өте қиын деп естідім. Ол да бар. Мысалы Англияның шайлары бар, Ресейдің шайлары бар. Сол жағынан қандай келісім шарттар бар? Ол да бар. Енді ол үшін жаңағы талмай еңбек қой. Талмай еңбек етсе, жедейді қоянда арбамен. Жоқ, қояндарға тиіспей ақ. Қоян туралы. Қоян туралы. Қапа, біздің студиямыз сыртында. Бұл студияда қояндар туралы әңгіме айтуға болмайды. Бір күні бір қонақ келді, сұрамаймыз енді қандай хоббиіңіз бар, сен аңға шығамын дейді, кімдерді атасыз десе қояндарды атамыз дейді. Жаман ренжіп қалдым мен. Жоқ, сіз менікі, менікі. Жақсы әңгімесі отыр. Арбамен қояндар басына түсіреміз деген. Болды енді Айдарды айтпаймын. Нұреке, мен тағы сұрақ кетейін Айдарды. Мен шай бизнесі маған қызып жатыр, жақын келіп жатыр. Неге жирафтың суреті сыртында? Мүмкін неге өзіңіздің суретіңіз емес деген сияқты? Жоқ, енді өзім суретімді ойда болды, бірақ енді шай ішіп болғаннан кейін қайда кетеді. Сондықтан ол жирап кетсін дейсіз. Жирап кете берді. Қазір экран ажанда жираф көріп тұрса ренжиді ғой. Қояндарды бір ренжіттің, жирафты мусорға жібердің. Жоқ, арманды қояны алайық дедім. Енді жалпы жігіттер, енді Айдарды білдік, енді осындай бизнесі бар екен, кәсіп. Жігіттер, өз өзің қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді басты жаңалығымыз, қалай айтсақ болады, осы 8 наурыздағы өзіміздің жеке есеп беру концертімізге дайындық. Енді бұл негізі осы 2016-ның күзінде планданған, жоспарланған. Шығып кетейін деп Астана қаласына күзінде жоспарланған болатын, бірақ кішкене бір себептерге байланысты қоя алмадық. Енді осы жігіттердің, осы аналарға, әпке қарындастарға, қыздарға біз сыйлық ретінде осы өзіміздің концертімізді бергелі жатырмыз. Соған басқа сәттілік, сәттілік. Бізде де концерттің қандай бір фишкалары болады, ерекшелігі қандай? Енді тағы да қандай қонақтар? Мен бірінші рахмет айта кетейінші, ең бірінші осы Астана қаласы әкімдігінің мәдениет басқармасындағы ағаларымызға осы концертіміздің өтуіне бұрындық болып отқан. Ең бірінші ағаларымызға үлкен рахмет айтамыз. Бұл концерттің бір ерекшелігі осы Астана қаласындағы Александр Беляков атындағы жаңағы дирижерлік оркестр бар. Симфониялық. Иә, симфониялық. Сол кісінің сүйемелдеуімен жанды дауыста Алла қаласа болады. Тамаша, сәттілік. Жалпы осы концертке келген билет алғандарға жеңілдік жоқ па? Мысалы шай қосып береміз деген сияқты, қасында ондай жоқ па? Жеңілдіктер. Енді әлі үйтіп жарылқайтындай жағдайда емес. Бүгін алған адамдарға бар дейді шай. Бүгін айтады, бүгін алса егер. Ет қосып беріп жатқасың дейсіз. Ет кейін ол. Ет кейін, кейін концертке. 15 жылдыққа. Иә, 15 жылдыққа. А, 15 жылдық келеді ғой. 15 жыл, дұрыс, 15 жылдық па, көрдіңіз бе? Бір соғым соямыз оған. Болашақта ондай нәрсе қойылар жатыр, бірақ әзірге бұл жол енді. Жалпы 15 жылдыққа арнайы өзіміз тағы да кездесеміз. Иә, Алла қаласа. Күн студия дами берсін, осы келеміз 15 жылдықта. Күн дегеніңдерші. Енді бір жаңа сұрақ қойылды. Бағлан, өзіңе бір, мен өзіме қатты ұнаған бір жобалардың бірі өзің қатысуымен бір арнада спортқа байланысты сондай жобалар жалғасын таба ма? Барлық әртістер, танымал азаматтар сол боксқа қатысқан сондай жобалар қазір ұйымдастырып жатқан жоқсыздар ма? 2014 жылы көпшілік көрермендер жақсы біледі. Бүкіл өнер қауымын басын жинап чемпион деген бағдарлама өткізген. Ол кезде жеңіл салмақта мен
бас жүлде алдым. Және ел білді сен бокспен айналысатын. Сұрақтар азайды. Мысалы бүгін бағдарламада саған сұрақ аз қойып отырмыз. Ердос, сіздер қатысасыздар ма осы жобаға? Мырзахан, қатысасың ба боксқа? Бапкер боламын деп. Бізге жюри болған дұрыс ау. Шай ішіп отырған. Мына салмақпен қара баға беріп отқан. Бұл жерде жоқ, онда салмақ көрдіңіз ғой. Қанша салмағың? Менде ма? Иә. 78. 78? Дастарға төрегайлар деген 58 шығар. Бұл дауысқа не болды? Дауыс. Салмақ туралы айтып отырдық. Астанаға кез ауырып қалғанбыз. Қателеспесем, естуімше өзіңді бір киноға, сериалға шақырды деп естідім. Сол туралы айтып кетсең. Киноға шақырды. Кастингтен өттім. Басты рөлге, сосын кішігірім не түсірді. Не дейді? Пилот не дейді ма? Сондай болады екен ғой киноның алдында. Не дейді ма? Сондайына түстік. Енді күтіп отырмыз. Қандай кино ол? Ол киноның тақырыбы. Не дейді? Опердің өмірі дейді. Опер әншісің. Жоқ. Опер әнші емес, опердің өмірі дейді. Біздің қазақ полициясы туралы ғой жалпы. Телехикая. Тамаша, алдында жалпы ойнап па ең? Жоқ, мен өмірімде кино ойнамағам. Енді бір жерге дайындыққа, курстар деген сияқты өтетін шығарсың. Тамаша, сәттілік. Ердос, өзіңде сериалдарға, бір киноларға. Сабақты ене сәтмен, Алла нәсіп етсе, болып жатса, оны да көріп жатамыз. Ердос, балаларды қатырып отыр енді. Арамызда үш баласы бар осы Ердос қана. Тай. Қыз анау мынау сыртында қиял қуып, сыртта уақыт жоқ дейді. Ананы ойлап, мынаны ойлап жүрсек, Ердос үйде жатып алып, баланың санын көбейтіп отыр. Тамаша. Бізде жете берейікші. Енді сіздер жалпы жаңа айтып отырсыз ғой, 14 жыл жігіттер ол қала береді. Тағы есімді салып қояйын. Ал енді қазір әндеріңізге байланысты қазір ребус жасаймыз. Ол өзіңіздердің шығармашылықтағы әндеріңіз арқылы сурет жасырамыз. Сол сурет арқылы әнді табуларыңыз керек. Алғашқы ребус. Алғашқы ребус дейді сіздерге. Бұл қандай ән? Қазір. Жазға айналғым. Келсеңші күнім. Тамаша, дұрыс. Дұрыс, келесі. Көрермендер көрсетейік, көрермендер табам екен. Ойланып жатыр. Арман айға. Дұрыс, арман ай. Яз айфон арман бұл күтті. Ойбай. Келесі. О, махин. Каз. Боксер ойлаңыздаршы. Бір жауапты айтыңыздаршы, мен жоқ дей салайын. Біздің елдің жігіттері. Біздің елдің жігіттері. Өзің әнді айтшы. 40 жас. Өтті. Сонымен келесі. Келесі. Көрермендер қалай ойлайды екен? Қалалық перзент қандай деп тұр. Ойланамыз. Ал жігіттер. Бүгін сенің туған күнің. Балапаным, дәулетім. Жоқ, ол емес. Ол емес. Шар, перзент қана. Дұрыс, логикалық сұрақ. Ал. Жауап? Құрдастар. Қалалық перзент қана кішкентай. Дұрыс жауап, Мырзахан. Ет. Етте тұрсың. Етте тұрсың. Болашақтағы кәсіпті жарнамаладың. Сонымен көрермендер, сіздерден дұрыс жауап. Қалалық перзент қана деп жазды. Қалалық перзент қана. Туған жер. Сонымен келесі сұрақ. Білмей бұны кәдімгідей қиын шығар енді. Күчара. Кешір мені жаным. Кешір мені жаным. Машинаны соғып алдым деп тұрған қыз. Дұрыс. Кешір мені жаным. Кешір мені жаным. Сонымен келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ. Бақытты бол десең. Бақытты бол. Жан досым. Жан досым. Үстем болсын берейін. Жоқ. Қой дегенде қой деген жоқ па? Жоқ, біздің әніміз. Қалай ойлайсыздар? Жоқ, дұрыс па, еркін жан. Дұрыс жауап. Ұмытпа мені. Сіздер жоқ қой? Жоқ, көрінді.
А, бұл прикол ғой. Прикол ғой. Мен бұны табатын шығарсыздар. Қазағым алға. Дұрыс, қазағым алға. Қошеметтеріңіз. Тамаша әрмен қарай жалғастыра. Келесі айдарымыз еркін микрофон. Көрермендерден сұрақ. Құрметті жігіттер, сіздерге туыстарыңыздан смс көп келе ме, жоқ 112-ден бе? 112-ден көп келе. 112-ден көп келе. Алматы облысында қар көшкіні, су тасқыны. Сәлеметсіздер ме, менің есімім Марсель. Осы жылы көптеген сыбыздар шығып жатыр. Бағлан осы топтан кетеді деген сол қаншалықты рас? Отырып мен Бағлан мен. Сол отырып болған. Кетеді ме, кетпейді ме? Мен де отырып. Ал, Бағлан жауап. Бағлан айтып тұр. Көрім кемейді десеңші. Бағлан айтып тұр. Кетесің бе, кетпейсің бе деп тұр ғой. Мен түсіндім, я орныңды босат деп тұр ғой. Мен өзім бір-екі жеке әндер жазып, бейнебаян түсіріп едім. Содан кәдімгідей журналистер қаптап сұрақ қойды. Бұл қаншалықты бұл әрекет қайда апарады сізді деген сияқты. Жеке әндер жазып алып, жеке бейнебаян түсіріп, топтан кетуге дайындалып жүрген сияқтысыз ғой деп. Сосын мен жауап берген, мәңгілік ештеме жоқ. Бәлкім жеке шығармашылықпен айналсам, топтан кетеді деп ойлап қалмаңыздар. Бұл өзімнің жеке шығармашылығым. Соны алып, кәдімгі керемет өрбітіп, сүйретін салып, майын жағып, краскасын жағып, әдемілеп, әрлеп елге, халыққа жібере салып. Алғашқы ән ұмытпа мен, иә? Ұмытпаңдар мен. Сұрақтарыңызға рахмет. Енді келесі айдарға көшеміз. Келген қонақтармен бір тамаша ойын ойнаймыз, иә? Данияр дайын болса, қошеметтеріңіз, сіздерді ортаға шақырамыз. Құрметті көрермендер, қазір бізде жігіттер тобымен тамаша керемет ойын болады. Ол қандай ойын деп ойлайсың, Нұреке? Қандай ойын? Қандай ойын деп ойлайсың? Көрініп тұр ғой, суға түсетін шығармыз. Теннис. Теннис ойна, дұрыс. Ол үшін бұл жолы тек жеке адамдар емес, жұп-жұп болып ойнайсыздар. Сонымен ойында ұтқан адам финалда Нұреке екеумізбен бірге ойнайды, ал ұтылған адамды жаза күтеді. Ол қандай жаза? Әрине, қармен шомылдырамыз. Сонымен Ердос пен Бағлан бастайды. Ал, қошеметтеріңіз бастайық ойында. Сонымен үш, екі, бір. Сонымен бірде нөл. Сізді енді екінші подача, екінші бересі. Екіде нөл. Енді топты ойынға босатын айдардың тобы. Айдар босаған. Екіде бір. Екіде бір. Сонымен топ айдардан кеттік. Үште бір. Ойынсы ұзасын сізге. Төртте. Төртте бір. Төртте бір. Алтыда бір, екінші ойын іске қосасыздар. Бесте екі. Бесте екі ба? Жоқ. Тегізген жоқ қосты. Соға тегізбей алып қойып тұрмын. Алтыда бір, енді бір ойынды допқа іске қосасыздар, бірақ рет. Сол екен. Сетке. Қайта береміз. Қайтадан. Қайтадан. Сонымен жеті бір. Оңға не ой? Сегіз бір. Алда Ердос пен Бағлан. Ал, ойнай беріңдер, ал. Сонымен тоғыз бір. Енді бірақ ойын қалды. Сонымен ойын іске қосады. Айдар. Осымен ойын бітті. Ойынды жеңген Ердос пен Бағлан, қошеметтеріңіз. Сонымен құрметті көрермендер, қазақша қазақша дайын болды. Енді Ердос екеуміз және Бағлан мен Нұрамызда қазақ боламыз. Кеттік. Қошеметтеріңіз жеңілген. Құрметті көрермендер,
бүгін студияға келген әншілерден ән сұраймыз. Енді сіздерден тамаша бір көрермендерге ән болсын. Болтырасыз ғой. Тамаша алғысымызбен қоштасамыз ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Күнгі студия бағдарламасының қонақтары жігіттер тобына қошеметтеріңіз. Жігіттер сіздерге көп көп рахмет. Барлық бастамаларында әр салада жемісті болыңыздар. Студияда кездесіп тұрайық. Сүйгенім ғой ән арнасам жанымды түсіп, мазаңдалып алаңдасам бәрі де сен үшін. Сөздеріңе сен алмасам кінәлі сен ғана, тек өтінем мені жаным мені алдама. Алдама алыстасақ да біз мейлі, алдама мені, алдама сені сорандам, жүрегім болған өзбейді. Болып қалар мұңы өмірдің қосы, жүріктердің адалдығы шынайы келісі. Сезімім бар менің бейік жаның мен бағала, махаббатың мұңы қалмасыншы санада. Алдама мені, алдама сенен сұранам, алыстасақ та біз мейлі. Алдама мені, алдама сенен сұранам, жүрегім оған үзбейді. Сенен сұранам, алыстасақ та біз мейлі.